4 жасар бала ұйқы ауруына шалдықты. Кеше кешке осындай күдікпен бүлдіршін Ақмола облысының Есіл ауданындағы ауруханасына жеткізілді. Дәрігерлер балада әлсіздік, бас айналуы мен ереске бой ұру байқалғанын айтады. Кейіннен сол айқай сала бастапты. Естеріңге салайық, бұдан 2 жыл бұрын Калачи ауылында 60-тан астам адам ұйқы ауруына шалдыққан болатын. Ал жұмбақ дерттің себебі әлі күнге дейін анықталған жоқ.